Newton'un zamanlarına baylanıstı, dinamika tağırımına baylanıstı, biz bir deneyini karastırdık. Oğan horizontal bağıtta küş əsir etkende ol kalay qozaladın karastırdık. Üyküz küşün karastırdık, üyküz küşünün maksimum mәні bar, onun formulasın jazdık. Jäne dene qozalan kezde, nemese sırğanağan kezde, sol kezde iki denenin arasında üyküz küşü maksimum mәні jetedi eken. Jäne odan basqa iki денені қарастырдык, бір-бірімен жіп арқылы байланысқан, оны бір күшпен тартқан кезде горизонталь бағытта ол қандай шарттарда қозғалатынын түсіндірдік. Егер тартатын күшіміз екі дененің үйкеліс күшінен көп болған кезде, және жүйенің екі дененің үдеуін, жіптегі тартылу күшін, керілу күшін, теншін дейміз, соны қалай есептеу керек екенін түсіндірді. Енді келесі кезекте біз денеге вертикаль бағытта күш әсер еткен кезде қалай қозғалатынын түсіндіретін боламыз. Жазықтықта M деген массасы бар бір денеміз орналасқан болсын. Егер осы денеге вертикал жоғары қарай, тік жоғары қарай бір күш әсер еткен жағдайды қарастырамыз. Жоғары бағытталсын F. Осы кезде дененің қалай қозғалатынын, егер қозғалған жағдайда қандай үдемен қозғалатынын қазір қарастырамыз. Ең бірінші денеге әсер ететін барлық күштерді белгілеп алуымыз керек. Бірінші салмағы бар төмен қарай, жердің тартылыс күші және жоғары қарай реакция күші бар. Енді көріп отырғандарыңыздай, бұл жерде екі вариант болуы мүмкін. Егер F шеттілікті болса, жоғары қозғалады дене. Егер F жеткіліксіз болса, онда дене қозғалмайды, бір орында тұрады. Яғни үдеуі 0-ге тең болады. Бұл жерде екі жағдай бар. Бірінші жағдайды қарастырайық. Бірінші Ньютонның екінші заңын осы денеге жазамыз. Бірінші қарастырмас бұрын, бірінші X және Y бағыттарын белгілеп алайық. Сол кезде есеп шығару бізге ыңғайлы болады. Y деп біз көбінесе вертикал бағытты қарастырамыз, X деп горизонтал бағытты таңдаймыз. Енді бұл жерде X бағытын, горизонтал бағытты қарастырудың ешқандай қажеті жоқ, өйткені барлық күштер вертикал бағытта, және X бағытта бұл дене қозғалмайтыны айдан анық. Оны бірден біз былай жазайық: X бағытындағы, яғни горизонтал бағыттағы үдеуі 0-ге тең. Бұны белгілеп қоямыз. Енді вертикал бағыт үшін Ньютонның екінші заңын жазамыз, өйткені бұл дене вертикал бағытта қозғалуы мүмкін. Бірінші қорытынды күш Y бағытында, вертикал бағытында тең болу керек. Массаны көбейтеміз үдеуіне осы вертикал бағытта, Y бағытындағы. Енді қараңыздар, вертикал бағыттағы қорытынды күш ол неге тең? Жоғары қарай F бар, біреу тартып жатыр, көтеріп жатыр, және сол бағытта реакция күші бар, және төменге қарай ауырлық күші, салмағы келер кетеді. Осы бізде қорытынды күш болып саналады. Барлығы вертикал бағытта, сондықтан бірін-біріне қосып азайтамыз, тең болады. Массасы көбейтеміз Y бағытындағы үдеу. Енді бұл жерде жоғары қарай көтеріледі, егер F күші бізде салмағынан көп болса. Осы жағдайда дене жоғары қозғалады. Осы шарт орындалу керек. Осы шартты бірінші тексереміз. Егер F күші аз болса, онда дене көтерілмейді. Сондықтан біз бірінші ең оңай осыны қарастырайық. Егер көтеріп жатқан күшіміз ауырлық күшінен, салмақтан аз болған жағдайда, онда үдеу 0-ге тең болады, өйткені қозғалмайды. Сондықтан бізде қорытынды күш, яғни F қосылған реакция күші азайтылған MJ тең болу керек. MAY осы жерден үдеу 0-ге тең болғандықтан бізде осындай теңдеу пайда болады. Демек F қосылған реакция күші тең болады салмаққа, немесе реакция күші тең болады салмақ азайтылған F деп жазуға болады. Яғни қозғалмайды, үдеуі 0-ге тең, және
reaksiya kuşu ol salmak azaytılgan jana biz tartuğa tırsıp jatkan kuşumuz. Bu reaksiya kuşu degen ne özü? Reaksiya kuşu degen negizi jerge kanday kısımmen nemese kanday kuşpen əsir etetini. Bir dene tur, osı dene jana jazdıqqa bir kuşpen əsir etip tur qoy. Sol kuşta biz osı reaksiya kuşu deyip ataymız. Yani mınanday sıraq sıraytın bolsa, osı dene turgan ornalaskan jazdıqqa kanday kuşpen əsir etedi dese, osı se reaksiya kuşun sırap jatır degen söz. Енді екінші жағдайды қарастырайық. Әсер еткетін F күші салмақтан көп болған жағдайда не болады? Ол кезде мына теңдеуімізді қайтадан жазамыз. Үдеуіміз 0-ге тең емес. Оның бір мәні бар, өйткені ол жоғары қозғалады. Қайтадан жазамыз. F қосылған реакция күші азайтылған ауырлық күші тең болады M A. Енді бұл жерде байқайтын бір нәрсе бар. Жоғары дене қозғалған кезде дене мен жастың арасында не болады? Контакт болмайды, көтеріліп кетеді. Ауада қалып қояды дене, ауада қозғалады. Демек, контакт болмағаннан кейін реакция күші де болмайды. Ол 0-ге тең болады. Өткен істеріңізде болса, реакция күші тек қана контакт болған кезде ғана пайда болатын еді. Сондықтан, F азайту MJ тең болады MA. Осы жерден үдеу тең болады F азайтылған ауырлық күші бөлінген M, немесе оны былай жазуға болады. F бөлінген M азайту еркін түсу үдеуі. Осылайша дененің үдеуін есептеуге болады екен. Енді келесі, егер бір емес бірнеше дене болса, есепті қалай шығарамыз? Соны қазір біз сіздермен бірге қарастыратын боламыз. Екі денемізді белгілейік. Екеуі бір жіп арқылы қосылған және жоғары қарай бір F деген күшпен тартып жатыр. Мынау M1 болсын, екіншісі M2 деген массасы болсын. Осы жүйе қалай қозғалады? Соны біз қазір қарастырамыз. Бұл жерде түсінікті. Денелер жоғары қозғалуы мүмкін, немесе бір орында тұруы мүмкін, немесе төмен қарай қозғалуы мүмкін. Қандай жағдайда жоғары қозғалады, ол түсінікті. Егер F деген күшіміз екеуінің ауырлық күшінен салмағынан көп болса, бұл дене жоғары қозғалады. Мен оны былай белгілейін. Жоғары, мынандай стрелка қояйын, жоғары қозғалады дегенді білдіреді. Бұл жүйе, бұл денелер қозғалмайды, егер жоғары көтеріп жатқан күш екеуінің ауырлық күштеріне тең болса. Салмақтарына, яғни. F тең болады. Екеуінің салмағының қосынысына тең болатын болса, онда бұл денелер қозғалмайды, немесе қозғалып бара жатқан болса, онда сол жылдамдықпен жалғастырады. Бұл Ньютонның бірінші ережесі, естеріңізде болса. Оны біз бұл нүкте деп белгілейік. Үдеуін өлге теңді білдіреді. Екінші жағдай, егер F күші жоғары көтеріп жатқан салмақтан, екеуінің салмағынан аз болса, онда жүйе төмен қарай қозғалады. Яғни F күші ауырлық күштерінен салмағынан аз болса, онда дене бұл жүйе төмен қарай қозғалады. Енді біз осыны қарастыратын боламыз. Бірінші жағдайды қарастырайық, егер жоғары көтеріп жатқан күш екі дененің салмағынан ауыр күшінен ауыр болған кезде, үлкен болған кезде, яғни ол жоғары қозғалады, соны қазір біз қарастырамыз. Бұл жерде де ең бірінші маңызды бөлігі ол әр денені бөлек қарастырамыз және әр денеге әсер ететін барлық күшті белгілеуіміз керек. Бірінші денеден бастайық, жоғары қарай вертикаль жоғары F деген күш бар. Төменге қарай өзінің салмағы бар, оны M1 J дейміз. Және жіп оны төмен қарай тартып жатыр. Ол жіптегі күшті біз T деп белгілейік. Басқа күш бұл жерде жоқ. Демек, бірінші дене жоғары қозғалады. Және бір үдеумен жоғары қозғалады. Бір A деген үдеу болсын. Үдеу екі дененікі де бірдей, оны алдыңғы есептерде түсіндіргенбіз. Өйткені жіп созылмайды.
Жоба бірінші дене жоғары қарай 1 метр қозғалса, мысалы, екінші дене де міндетті түрде 1 метрге қозғалады, өйткені жіп созылмайды. Енді Ньютонның екінші жағын жазамыз бірінші дене үшін. Толық күш, қорытынды күш тең болу керек массасы көбейтілген үдеу. Әрине, бұны тек қана вертикаль бағытта жазамыз, өйткені горизонталь бағытта ешқандай күш жоқ және горизонталь бағытта бұл дене қозғалмайды. Қорытынды күш бірінші дене үшін ол жоғары қарай F, төменге қарай T, төменге қарай тағы да ауыру күші бар. Сол үшін M1A деп жазамыз. Бұл бірінші теңдеу бірінші дене үшін. Бұны да бір деп бірінші теңдеу деп белгілейік. Енді екінші денемізге келетін болсақ, оған әсер ететін күштер мыналар. Бұл дене жоғары қозғалады, өйткені жіп оны жоғары көтереді. Дәл осы T деген күшпен жоғары көтереді. Бұл Ньютонның негізі үшінші заңына сәйкес келеді. Жіптің бір шеті төмен тартады бірінші денені, бірақ екінші шеті екінші денені жоғары көтереді. Бірақ күш мәні бірдей жіптегі, өткен жіптің салмағы жоқ. Және төмен қарай өзінің салмағы бар M2J. Бұл денеде жоғары қарай A деген үдеумен қозғалады. Демек Ньютонның екінші заңын жазатын болсақ, бұл дене үшін қорытынды күш ол T азайтылған M2J. Басқа күштер жоқ, тең болады. Осы дененің өзінің массасы көбейтеміз үдеуге. Бұл біздің екінші теңдеу. Екі деп белгілейміз. Және бізде осы екі теңдеуіміз бар. Қанша белгісіз бар екенін қарастырайық. Белгісіз физикалық шамалар ол жіптегі күш. Бір белгісіз бар. Тағы да белгісіз екінші ол үдеу болып табылады. Үдеу. Яғни қарап отырсаңыздар, екі теңдеу бар, екі белгісіз бар. Демек бұл математика тілімен айтқан кезде бұл есепті шығаруға болады. Егер осы екі теңдеуді бір-біріне қосатын болсақ, ол кезде тылар қысқарып кетеді, өйткені біреуі теріс минусты, екінші плюсты. Екеуін қосатын болсақ, қарапайым ол кезде төмендегідей бір теңдеу пайда болады. F күші азайтылған M1J, азайтылған M2J, оң жағындағыларын барлығын қоссаң кезде M1A қосылған M2A. Осы жерден A үдеуі тең болады F азайтылған еркінші үдеуін жақшаға шығаратын болсақ, бөлінген M1 қосылған M2 деген жауап шығады. Немесе оны былай да жазуға болады: F бөлінген M1 қосу M2 азайтылған еркінші үдеуі. Егер F күші жеткілікті болса, жоғары қарай осындай үдеумен қозғалады екен екі денеміз. Енді біз екінші жағдайға келетін болсақ, екінші жағдай ол егер F деген күш жоғары тартатын ол екі дененің ауыр күшінің қосынысына тең болса, онда әрине қозғалмайды. Немесе қозғалып бара жатқан болса, сол жылдамдықпен қозғалып кете береді. Бір ғана айтатын нәрсе, ол бұл жерде үдеу 0-ге тең болады. Өйткені қорытынды күші 0-ге тең ғой. Сондықтан үдеу 0-ге тең болады. Үдеу 0-ге тең деген сөз, ол қателеспеңіздер, ол бір орында тоқтап тұр деген мағына емес. Ол жылдамдық өзгермейді деген мағына. Енді соңғы жағдайды қарастырайық. Егер F күші жоғары тартып жатқан ауыр күштермен аз болса. Міне осы жағдайды қарастырамыз. Бұл жерде де күштердің бағыттары ешқайсысы өзгермейді. Барлығы дәл осындай. Тек қана қорытынды күштің бағыты төмен болады. Екі дене үшінде, өйткені денеміз әсер етіп отырған күшіміз ауырлық күшінен аз. Сондықтан біз бағанағы жазған теңдеулеріміз қайтадан жазамыз. Бірақ қорытынды күштің бағыты төмен. Бірінші дене үшін, бірінші денені қайтадан мен сыза кетейін. Оған әсер ететін күш жоғары қарай F бар, төменге қарай T бар, және төменге қарай ауырлық күші бар. Бірақ бұл төменге қозғалатын айдан анық, өйткені F күші әлсіз. Сонда Ньютонның екінші заңын жазатын болса, қорытынды күш ол T қосылған M1J болады, төмен қарай азайту F болады. Өйткені төмен қарай қозғалады, тең болады M1A. Екінші дене үшін жазатын болсақ, екінші дене жоғары қарай T әсер етеді, төменге қарай ауырлық күші бар. Бірақ бұл дене төменге қарай дәл сол амен қозғалады. Төменге қарай қозғалатын болғандықтан M2J-ның T-дан көп екенін түсінуге болады. Және Ньютонның екінші заңын жазатын болсақ,
Қорытынды күш m2-ті тең болады m2a. Міне мына жеріне сіздер мән берулеріңіз керек. Мына жеріне. Бұл жерде m2-ті азайту t дедік, өткен төмен қарай қозғалады. Өткен m2-ті t-дан көп. Ал егер жоғары қозғалатын болсақ, алдында жағдайды қарастырған кездегідей, ол кезде қорытынды күш t азайтылған m2-ті болар еді. Өткені ол жоғары қозғалады. Өткені t жіптегі күш ауырлық күшінен көп деген сөз. Осы жерді ұмытпау керек, сол кезде қателеспейсіздер. m2a болар еді. Бірақ қазір біз тек қана мына екеуін қарастыратын боламыз. Ары қарай математика, мына екі теңдеуді қосатын болсақ, тылары қысқарып кетеді. Және мынадай теңдеу пайда болады. m1-ji қосылған m2-ji сол жақтағы мәндерін бәрін қосамыз. Тең болады оң жақтардың барлық мәндерін қосамыз. Осы жерден a тең болады m1 m2 еркін сөйдеуін жақша ашаратын болсақ азайту f бөлінген m1 қосылған m2. Немесе бұны былай жазуға болады. Еркін сөйдеуі азайтылған f бөлінген m1 қосылған m2. Осындай үдеумен төменге қарай қозғалады екен.